Русия Федерациясы тынтувлерден сон тевкиф этелген Кырым татарларны азат етмелі. Human Rights Watch халқара құқық қорғау тәшкилаты Кырым татарларының мартның 27-сінде Кырымда тутулғаны ве март 27 ве 28-сінде тевкиф этелгеніне қаршылық көстерді. Тевкифлерге ерлі халыққа басқаларының артырылығы ве инсан ақлары ве демократияның бозылығы деділер. Мақсады есе фаал Кырым татарларының сустырылмасы. Мартның 27-сінде ишғал етілген Кырымда күтлеви тынтувлер кечерілді, нәтижеде 24 Кырым татар яқаланылды. Ишғал мәхкемесі эпосыны майысының 15-не қадар тевкиф етмеге қарар алды. Ал азырда олар Русия Федерациясында болуналар. Кырым татарлары Русияда ясақ етілген Хизбут Тахрир дини тәшкилатында иштирак ете ве тәшкил етуде қабатланыла.